Биыл саяси қуғын сүргін қасіретіне 75 жыл. Солақай саясаттың зобалаңынан 1921-54 жылдар аралығында елімізде 100 мыңнан аса адам қуғын сүргінге ұшыраса, 25 мыңнан астамы жазықсыз атылды. Олардың қатарында Тұрар Рысқұлов, Алихан Бөкейханов, Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин сияқты танымал мемлекет және қоғам қайраткерлері, зиялылар болды. Қатыгездікке толы саяси қуғын сүргіннің алаш жұртының тарихында және қазақ халқының жадында өшпейтін қайғы қалдырды. Өз бағытынан тайынбай, отан үшін аянбай тер төккен азамат Алматыда. Алматыда президент мұрағатының мамандары мен саяси қуғын сүргін құрбандарының ұрпақтары және әскери бөлім қызметкерлері еске алды. Қатысушылардың назарына зобалаң жылдардан сыр шертетін мұрағатта ұзақ жылдар бойы құпия сақталып келген құжаттар ұсынылды. Еске алу кешіне жиналғандардың барлығы да қызыл террор атанған сол кезеңнің тарихта қайталанбауын тілеп өткенге салауат айтысты. Қуантарлығы сондай жағдай болып тұрып, бүгін осы тірліктердің ашылып, беттері ашылып, елге халыққа танылып көрсетіп атқандығы. Мына біздің жастарымызға, біздің қазіргі болашағымызды туралы көптеген патриоттық, жаңа отансүйгіштікке деген көптеген тәлім тәрбиелері өте мол. Және мына мәдениетіміздің мәңгілік болуы үшін, тарихымыздың танымды болуы үшін, тәуелсіздігінің торлығы болуы үшін, еліміздің еңселі болуы үшін жастарымызға осындай көптеген тәрбиелік мәні бар іс-шаралар көптеп атқарылу керек.